Қайырлы күн 9 сынып білім алушылары. Дүниежүзі тарихы пәнінен қарастыратын кезекті сабағымыздың тақырыбы 20 ғасырдың екінші жартысында отарсыздану процесі неліктен күшейді деп аталады. Сабақтың барысында сіздермен бірге отарлаушы жүйенің күйреу себептерін талдаймыз және оның жаңадан құрылған мемлекеттердің тарихи дамуына әсеріне баға беретін боламыз. Екінші дүниежүзілік соғыс отарлық жүйенің жойылу процесін жеделдетті. Отарсызданудың маңызды себептерінің бірі отар елдердегі ұлттық өзіндік сана сезімнің өсуі еді. Азия мен Африка халықтары метрополиялардың экономикалық дамуына өздерінің қосқан үлесін сезіне бастады. Отар елдердің халықтары табиғи ресурстар мен еңбек күшін метрополия емес, өз елінің игілігі үшін пайдалануды армандады. Осы кезде Еуропаның көптеген елдерінде демократиялық саяси режим орныққанымен, отар елдердің көпшілігінде әлі де авторитарлық басқару сақталған еді. Отар елдердің тұрғындары мемлекеттік өзін-өзі басқаруға және демократияға жетуге ұмтылды. Ұлттық интеллигенция өз елдерін азат етудің жолдарын табуға тырысты. 19 ғасырдың ортасынан бастап Еуропада қарқынды дамыған ұлтшылдық идеялары отар елдерге де күшті әсер етті. Көптеген ұлт-азаттық қозғалыстардың болашақ көшбасшылары Еуропадағы ұлттық қозғалыстардан үлгі алды. Мысалы, Махатма Ганди Лондонда білім алды. Вьетнамдық жетекші Хо Чи Мин ақш-та, Францияда, Кеңестер одағында өмір сүрді. Осы және басқа да ұлттық қозғалыс көшбасшыларының қоғамдық саяси қызметі отар елдер халқының ұлттық санасының өсуіне ықпал етті. Отарсызданудың келесі бір маңызды себебі отар елдердегі экономикалық дамудың жеделдеуі болды. Бұл ең алдымен Ұлыбританияның отарларына және доминиондарына қатысты еді. Британия империясының өнеркәсібі дамығанымен метрополияның өз экономикасы баяулай бастады. 20 ғасырдың басына қарай еуропалық империялардың отарларында ұлттық элита қалыптасты. Бай кәсіпкерлер мен жер иелері метрополияға тәуелділіктен шаршап, ұлттық қозғалыстарды қолдай бастады. Ұлттық партиялар мен ұйымдар пайда болды. Халықтың ұлттық санасы күшейді. Бұл үрдіс екінші дүниежүзілік соғыс кезінде тіпті қарқын алды. Гитлердің жаулап алушылық әрекеттеріне байланысты еуропалық метрополиялар мен олардың отарлары арасындағы байланыстар шектелді, немесе мүлдем үзілді. Бұл жағдай отар елдердегі ұлттық экономикалық элитаға жаңа экономикалық және саяси мүмкіндіктер берді. Мысалы, 1896 жылы Үндістанда тоқыма өндірісі ел қажеттілігінің тек 8% ғана қамтамасыз етсе, 1945 жылы бұл көрсеткіш 75%-ға жетті. Осылайша, отар елдердің экономикалық дамуы ұлттық элитаның нығаюына, ал ұлттық элитаның қолдауы халықтың тәуелсіздікке ұмтылысын күшейтуге себеп болды. Соғыс кезінде Германия Францияны, Нидерландыны, Бельгияны және басқа да бірнеше еуропалық мемлекеттерді жаулап алды. Жапония, Бирма, Сингапур, Гонконг, Үндіқытай, Индонезия сияқты британдық, француз және голланд отарларын өзіне қосты. Бұл жағдай отар елдер халқы үшін ақ адамның жеңілмейтіндігі туралы аңызды жоққа шығарды. Ең бастысы, оны азиялық держава Жапония бұзды. Азиядағы отар елдерде Жапонияға қарсы күресу үшін жергілікті қарулы күштер құрылды. Соғыстан кейін бұл партизандық тәжірибе еуропалық отаршылдыққа қарсы күресте қолданылды. Осы кезеңде еуропалық империялар бұрынғыдай әскери және экономикалық күшке ие бола алмай қалды. Олар соғыста үлкен адам шығыны мен қаржылық қиыншылықтарға кезікті. Мысалы, Ұлыбританияның экономикасы күйреудің азақ алдында тұрды. Метрополияларда отар елдерге ие болу қажеттілігі туралы көзқарастар өзгерді. Отар елдерді басқару, бақылау және халықты бағындыру үшін үнемі ресурстар қажет еді. Африка мен Үндіқытай джунглилерінде әскер ұстау барған сайын шығынды бола түсті. Сонымен қатар табиғи ресурстардың жасанды алмастырғыштары пайда болуына байланысты отар елдер бұрынғыдай тартымды болудан қалды. 1960 жылдарға қарай синтетикалық талшықтар мен пластикалық материалдар өндірісі дамыды. Мысалы, каучук бұрын Малайзия, Индонезия, Шри-Ланка, тропикалық Африкадағы отар елдердің ең маңызды шикізаттарының бірі болды.
табиғи каучук өндірісі құл еңбегі мен табиғи ресурстар арқылы метрополияларға үлкен пайда әкелген еді. Алайда 1964 жылға қарай капиталистік елдерде жасанды каучук өндірісі табиғи каучуктан асып түсті. Осылайша каучук өндіруші отар елдерге деген қажеттілік күрт азайды. Отар елдерді ұстау шығындары одан келетін табыстан асып түсе бастады. Сондай-ақ отар елдердің стратегиялық маңыздылығы да төмендеді. Әскери авиация қарқынды дамыды, ядролық қару пайда болды. Бұрынғыдай үлкен аумақ немесе маңызды портқа ие болу қорғаныс немесе шабуыл үшін ерекше артықшылықты бермейтін болды. Бұл факторлардың барлығы метрополиялардағы қоғам пікірін отарсыздануды қолдауға итермеледі. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде нацистер жасаған қылмыстар еуропалықтарға бір халықтың екінші халықты бағындыруының адамгершілікке жат және қатыгез екенін көрсетті. Еуропалық империялардың өздері қабылдаған адам құқықтары туралы декларациясы халықтардың өзін-өзі билеу құқығы туралы заңды мәселелерді туындатты. Отарсыздануды ақш пен КСРО да белсенді түрде қолдады. Мұндай қадамға бұл державаларды адамгершілік қағидалар ғана емес, басқа да мүдделер итермеледі. ақш Азия мен Африка елдерінде өз тауарларын сататын нарықты іздеді. Отарлық империялар бұл елдерге қол жеткізуге кедергі жасады. Кеңестер одағы өзі құрылған сәтінен бастап империализмге қарсы шықты. Коммунистік идеология теңдік қағидатына негізделді. Сондықтан әлемде отарлық державалардың болуы оның көзқарасына қайшы келді. Бұдан бөлек ақш пен кеңестер одағы басқа елдерді ықпал ету аймағы ретінде қарастырды. Бұрынғы отар елдерде өзіне достық көзқарастағы үкіметті орнату екі бәсекелес державаның сол өңірдегі ықпалын арттыруға мүмкіндік беретін еді. Екі держава да белгілі бір саяси күштерге қолдау көрсетті. Олардың бірі тәуелсіздікке жету үшін, екіншісі билікке келу үшін күресті. Осылайша кеңестер одағы мен ақш, Корея, Вьетнам, Ангола, Мозамбик және басқа да бұрынғы отар елдерде қарсы тараптар ретінде соғыс қимылдарына қатысты. Осы себептерге байланысты отарсыздану процесін Біріккен ұлттар ұйымы да алпауыт мемлекеттер де қолдады. Тапсырма: тыңдалған ақпаратты қорытып, 4 топқа бөлініп, отарлаушы империялардың ыдырау себептеріне тест әдісімен талдау жасаңыздар. Екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін отарлаушы империялардың ыдырау себептері ұқсас болғанымен отарсыздану процесі әр елде әртүрлі өтті. Британия империясы отарларына тәуелсіздікті бейбіт жолмен беруге ұмтылды. Бұл көп жағдайда Британ отарларында өзін-өзі басқару элементтері бұрыннан енгізілгендігімен байланысты еді. Бұл елдерде британдық басқарушылар біртіндеп отарлық әкімшілікпен алмастырылды. Толықтай өзін-өзі басқаратын аумақ доминион мәртебесін алып, Британ империясынан ұлттар достастығына ауысты. Екінші дүниежүзілік соғысқа дейін мұндай мәртебеге Канада, Аустралия, Жаңа Зеландия, Оңтүстік Африка одағы және Ирландия ие болған тұғын. 1947 жылы Үндістан тәуелсіздікке қол жеткізді. Бірақ бұл ел екі мемлекетке, Үндістан мен Пәкістанға бөліну жолымен жүзеге асты. 1948 жылы Бирма мен Цейлон, немесе қазіргі Шри-Ланка өзінің тәуелсіздігін алды. Таяу шығыста Ұлыбритания Палестинаны мандаттық басқарудан бас тартып, оны Біріккен ұлттар ұйымына тапсырды. 1948 жылы бұрынғы мандаттық аумақтың бір бөлігінде жаңа еврей мемлекеті Израиль құрылды. Араб елдері бұл мемлекетке соғыс жариялады. Израиль мен палестиналықтар арасындағы, сондай-ақ кейбір араб мемлекеттері арасындағы бұл қақтығыс бүгінгі күнге дейін жалғасып келеді. 1950 жылдардың соңы мен 1960 жылдардың басында Ұлыбританияның Африкадағы отарлары Судан, Гана, Уганда, Кения тәуелсіздікке ие болды. Француз империясы 1946 жылдан бастап өзін француз одағы деп атай бастады. Алайда бұл өзгеріс отарлық империяның ыдырауын тоқтата алмады.
1946-1954 жылдары Франция Вьетмин деп аталатын вьетнамдық ұйыммен ұзаққа созылған соғыс жүргізді. Соғыс метрополияның жеңілуімен және француз әскерлерінің Үндіқытайдан шығуымен аяқталды. Содан кейін Франция 1954-1962 жылдары Алжирдегі соғысқа қатысты. Үндіқытай түбегіндегі жағдай қайталанып, Франция бұл соғыста да көп ресурсын жоғалтты және Алжирдің тәуелсіздігін мойындауға мәжбүр болды. 1958 жылы бұрынғы француз империясы француз қауымдастығы деп атала бастады. Ал отар елдерде бұл қоғамдастықтан шығу құқығы берілді. Бұл құқықты Гвинея пайдаланып, мемлекеттік тәуелсіздігін жариялады. 1960 жылы Оңтүстік Африка одағында сөйлеген Ұлыбританияның премьер-министрі Гарольд Макмиллан отарсыздануды өзгерістер желі деп атады. Бұл сөз тіркесі қанатты сөзге айналды. Осынау 1960 жыл Африка жылы деп аталды. Өйткені сол жылы 17 африкалық ел тәуелсіздігін алды. Олардың көпшілігі батыс және экваторлық Африка елдері мен Мадагаскар бұрынғы француз отарлары еді. 1962 жылы Алжирге тәуелсіздік берілгеннен кейін Франция отарлаушы империя болуын тоқтатты. Тек мұхиттарда кейбір шағын иеліктерін сақтап қалды. Голланд және Португал империяларының ыдырау процесі де ұқсас болды. Нидерланды мен Португалия табиғи ресурстарға бай отарларынан бас тартуға құлықсыз еді. Ұлыбританияның қолдауымен Нидерланды 1945-1949 жылдары Индонезияда соғыс жүргізді. Алайда 1949 жылы Біріккен ұлттар ұйымы және ақш-тың қысымымен Индонезияның тәуелсіздігін мойындауға мәжбүр болды. Португалия өз отарларына тәуелсіздік беруден ең соңғы болып бас тартқан елдердің бірі ретінде тарихта қалды. 1960 жылдардың басында Ангола, Гвинея, Бисау және Мозамбикте қарулы көтерілістер басталды. Бұл көтерілістерге КСРО, Қытай және көрші африкалық елдер қолдау көрсетті. Дегенмен Португалия өз отарларында билігін 15 жылдай ұстап тұрды. 1974 жылы Қалампыр төңкерісі деп аталатын әскери төңкеріс жасалды. Төңкерісті өмір сүру деңгейінің төмендігі мен әскери шығындардың артуына наразы Португал офицерлері жасады. Жаңа үкімет отарлық соғыстарды жалғастырудан бас тартып, 1975 жылы отар елдерге тәуелсіздігін берді. Отарсыздану кезінде басқа да маңызды оқиғалар орын алды. Филиппин 1946 жылы ақш-тан тәуелсіздігін алды. Бельгиялық Конго 1960 жылы тәуелсіздікке жетті. 1997 жылы Ұлыбритания Гонконгты Қытайға, ал 1999 жылы Португалия Макаоны Қытайға қайтарды. Көптеген тарихшылар осы оқиғалармен отарсыздану процесі аяқталды деп санайды. Бірақ отарсыздану кезінде кейбір аймақтар тәуелсіздіктен бас тартты, немесе басқа мемлекеттерге қосылуды жөн санады. Мысалы, Тынық мұхитындағы аралдар тобы Жаңа Каледония референдум нәтижесі бойынша Франция құрамында қалуды таңдады. Ал Нидерландтық Жаңа Гвинея 1969 жылы өткен дауыс беру нәтижесінде Индонезия құрамына қосылды. Отарсызданудың салдары әртүрлі болды. Отарлаушы империялардың ыдырауы елдер арасындағы аумақтық дауларға әкелді. Мысалы, Кашмир аймағына байланысты Үндістан мен Пәкістан арасында 2 рет соғыс өрті тұтанды. Үндістанның 2 мемлекетке бөлінуі кезінде 14 миллион адам діндеріне байланысты бір мемлекеттен екіншісіне қоныс аударуға мәжбүр болды. Бұл көші-қон кезінде шамамен 500 мың адам қаза тапты. Бұрынғы отар елдердің көбісі Кеңестер одағы мен ақш-тың қақтығыстар аренасына айналды. Екі держава бір мемлекеттің ішіндегі түрлі партиялар мен топтарды қолдады. Бұл жағдай көптеген елдерде төңкерістерге, революцияларға және азаматтық соғыстарға әкеліп соқты. Капиталистік немесе социалистік блокқа қосылғысы келмеген елдер қосылмау қозғалысын құрды. Бұрынғы отар елдер үшінші әлем деп аталды. Бұл екі жауласқан әскери саяси блоктан бөлек тұрған елдердегі мағынаны білдірді. Тәуелсіздігін жаңадан алған мемлекеттер ішкі қиындықтарға тап болды. Отар елдер
дамудың әртүрлі деңгейінде болғандықтан, бұл олардың кейінгі экономикалық жағдайына кері әсер етті. Демократиялық басқару тәжірибесінің жоқтығынан көптеген елдерде авторитарлық режимдер орнады. Ұлттық үкіметтерге мемлекеттік басқару аппаратын қайта құруға, азаматтардың ұлттық санасын қалыптастыруға тура келді. Бұл әсіресе көп этносты мемлекеттерге ауыр тиді. Көп жағдайда отар елдердің шекаралары бұрынғы метрополиялар тарапынан ұлттық ерекшеліктер ескерілмей белгіленген болатын. Африкада бұл этникалық қырғындар мен геноцидке алып келді. Таяу шығыста араб және еврей қауымдастықтарының жаппай қоныс аударуы мен қуғындалуы орын алды. Азия, Африка, Латын Америкасы елдерінің экономикасы тек шикізаттарды экспорттауға бағытталған болатын. Тәуелсіздік алғаннан кейін бұл елдер бұрынғы метрополияларға немесе басқа елдерге экономикалық тұрғыдан тәуелді болып қалды. Бұрынғы отарлаушы державалар көптеген жағдайда кешегі отар елдерінің табиғи ресурстарын және өнеркәсібін бақылауда сақтап қалды. Мысалы, француз компаниялары бұрынғы отарларында мұнай өндіруде, құрылыс және байланыс салаларында елеулі үлеске ие болды. Франция 14 африкалық мемлекетте ақша саясатын бақылауын жалғастырып келеді. Олар әлі күнге дейін африкалық франкты қолданады. ақш, Ұлыбритания, Италия, Германия сияқты елдер де кейбір дамушы елдерге осыған ұқсас ықпал етуде. Дамыған елдердің бұрынғы отарларына өзіне тиімді экономикалық шарттарды таңуы неоколониализм деп атала бастады. Бұған қоса жемқорлық пен авторитаризм жаңа мемлекеттердің дамуын тежеп, оларды дамыған елдерден артта қалдырды. Осыдан бастап үшінші әлем елдері деген ұғым кең таралды. Бұл әлеуметтік экономикалық деңгейі төмен мемлекеттерді білдіретін ұғымға айналды. Алайда бұл ережеден тыс жағымды мысалдар да бар. Мысалы, Оңтүстік Корея мен Сингапур ішкі қиындықтарды жеңіп, дамыған елдердің қатарына қосылды. Ұқсас бастапқы жағдайларға қарамастан, бұрынғы отар елдер тәуелсіз даму жолында әртүрлі нәтижелерге қол жеткізді. Осылайша, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін 80-нен астам бұрынғы отар ел егеменді мемлекетке айналды. Отарлаушы империялар жойылып, жүздеген миллион адам отарлық езгіден босатылды. Алайда ұлт азаттық қозғалыстардың көшбасшылары армандағандай, барлық елдерде бұл үміттер толық жүзеге аспады. Тапсырма: тыңдалған ақпаратты қорытып, 4 топқа бөлініп, отарлаушы империялардың ыдырау себептеріне IDEA әдісімен талдау жасаңыздар. Үйге тапсырма: неліктен бұрынғы отар елдер тәуелсіздігін алғанымен толық бұғаудан босамай үшінші әлем елдері деп аталды тақырыбына эссе жазыңыздар.